орыс маршына 7 жыл империя туы шіркеу атрибуттарын көтергендердің сол әдеттегі ұраны Ресей тек орыс үшін Орталық Азия мен Кавказ азаматтарына қарсы жалаулы сөздер айтып халық бірлігі күні 8000 мәскеулік митингіге шықты. Те люди, которые выходят на площадь, это обманутые люди. Этим людям вбили в голову, что во всем виноваты азиаты или кавказцы. Ресейде фашизм белесі жүр деген Александр Князев бұл орыс қоғамының ауруы дейді. Оған себеп Ресейдегі саяси жүйенің шіргендігі деп білет. Орыс қоғамындағы фашизм вирусы өзгелдерге тарамауын алаңдыған саясаттанушы антифашистік комитеттердің құрылуына атсалысыпты. Айтуынша Ресейдегідей қуатты болмаса да Қазақстанда әсіре ұлтшылдар жоқ емес. Антифашистік қозғалыс Ресейде құрылды, сосын өз бөлімшелерін басқа елдерде ашты. Менің олармен тығыз байланысым жоқ, алайда жұмыстарына араластым. Бұл барлық жерде маңызды мәселе, сондықтан Ресей бәріне сабақ болулар керек. Бізде қазақ маршы болмасын. Что это актуально везде? Гитлермен қалай жақсы көрді, неге десең ол ұлтшыл болды. Шын, туғаннан бастап, өлгеніне дейін өзінің ұлтын сүйіп өскен. Майн Кампфтың кітабын ашып отырсаңыз, оқып отырсаңыз, Deutschland über alles. Германия прежде всего деген олар ұрандар болған. Қазақстан қазақ үшін деген қызыл көздерді көрмедім деген Нағашыбай Есмырза князевтің алаңдаушылығы негізсіз дейді. Ұялы телефонына Гитлердің суретін шаптап алған ол Ресейдегі тақырбастарды фюрер ұстанымын ұстанушыларға жатқызбайды. Нацист деген сөз екі сөзден тұрады, национал социалист. Ұлтына социализм орнатып беру керек. Неміс Гитлер қашан болса да ол ешқашан өзін фашистпін деп айтпаған. Майн кампында фашист деген сөз екі жерде кездеседі. Онда да Италияның фашистері туралы айтты. Итальянский фашизм деп айтты. Ал бұл өзін өле-өлгенше национал социализм деп айтты. Ұлтыма социализм орнатып жүр. Национал социализм бе? Нацизм. Сондықтан мен де қазір нацистпін. Менің де арманым ұлтыма социализм орнатып беру. Сондықтан мен Гитлер жақсы көремін, кім жақсы көремін, Муссолинині жақсы көремін. Алаш қайраткерлерінен кейін ұлтшыл атанған тұлға Бауыржан Момышұлы ұлтшылдықты құбыжық көретін әрине қазіргі емес кешегі Ресей ұлтшыл сөзімен Момышұлында мұқатқысы келді. Алаш ордашыларымен Баукең жайлы деректі фильм түсірген Қалила Омаров Бауыржан ұлтшылдығының өлшемі оның биік парасаты және іс-әрекетімен дәлелдеген халқына деген кіршіксіз махаббаты дейді. Орыс шовинистеріне бұл өте қарсы болды. Және орыстың генералдары болсын, қандай дәрежеде атағы бар адам болсын, тура бетіне қарап тұрып, егер ол мына ұлттарға, басқа ұлттарға, өзге ұлттарға, орыстың жанына ұйымдасқан ұлттарға басқаша көзқарасы болса, бұл солардың бәріне жаңағы тойтарыс беріп отырған. Бұның көзі тірі кезінде Совет одағының батыры атағын қызыл алтын жұлдызын алмауының бірінші себебі осы да. Сол Баукең қатысқан екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 60 жылдан асса да белгілі деңгейде Мәскеу үшін соғыс жүріп жатқандай көрінеді. Кешегі ұлтшыл атанған Баукең фашизмге қарсы соғысса, бүгінгі Ресейдің өз ұлтшылдары еңбек мигранттарына қарсы шайқасуда.